одан әрі жалғастырсақ, биыл Ұлы Отан соғысының аяқталғанына 68 жыл. Осы кезеңде неміс шауларын жер жастандырған ардагерлеріміз дәл қазір арамызда жүр. Солардың бірі Жаңабай Абдуллай Бақсақал. Қаламыздағы номері 5-ші Ғанимұратбаев атындағы жалпы орта мектебінен құрылған Тимуршылар тобы Ақсақалдың қара шаңырағына арнайы барды. Сұм соғыстың қиындығымен бөлісті. Биыл Жаңабай Ақсақал 88-ін еңсеріпті, денсаулығы қалыпты, тәубеделік әлі де бақуатты, алайда елеусіз ескерусіз қалмасам дейді кейбір кездері. Одан мынау Түркістанның өзінде мынау қазір казарм бар ғой. Сол казармада болдық. Бір-екі ай осы занятие етіп Ашхабадқа жіберді. Ол енді история. Чечен Унгушет Маздок деген жер бар. Ондан ар жағы Северный Кавказа бар жаяу. Кетіп бара бұқта бір-біріміз неғыламыз. Қиын жағдайлар өте көп болған. Оны барлығын айта берсек таусылмайды. Ал оның кейін соғыс құдайға шығып міне абыроймен қайттық. Номері 5-ші Ғанимұратбаев мектебінен құрылған Тимуршылар отряды бар. Бұл топтың құрамының басым бөлігін 5-6 сынып оқушылары құраған. Мақсаттары біреу, қатары сиреп бара жатқан көне көздерді дәріптеу. Осы атаға келіп көмектесіп, бүгінгі жаңа мейраммен құттықтауға келдік, өзіміздің сыйлығымызды ала келдік. Сонымен қатарында балдардың осы Жаңабай атамызға арналған жаңа концерттік бағдарламасы бар. Осы ардагерлеріне жылдағы дәстүрге айналып, өздері көмекке келіп тұрады. Қолдарынан келген көмектерін жасап, сонымен қатар бұл Тимуршылар тобы Ауған соғысы ардагерлеріне де қолғабыс келтіріп тұрады. Ардақты ардагер Молдовада Кавказ жерінде фашистерге шабуыл жасады, оқ пен оттың ортасында Расул Исетовпен бірге болғандығы әлі есінде. Ол соғыс өрті сейілген бейбіт заманда күн кешіп жатқандығына да шүкіршілік етеді. Ендігі заманымыз тиш болса болды. Мынау Назарбаевтың әйелін өте мен жақсы көремін. Жақсы көретінім, ол кісі тұр жолға апарып жатыр. Біреуін жылатқанда не болады, жылатып. Анасы берде қалса, не балалары берде шуылды, біз сонда не болдық деп, ортаға түсіп сол, бәрін тоқтасып жатыр ғой. Кезінде майдан көгінде жан алысып жан беріскен Ақсақал бүгіндері 20-дан астам немересі, 10-ға жоқ шөбереге сүйсініп отыр. Кіші перзентінің қолында қазір бағулы. Ата 88 жаста, қазір мен қолымда тұрады атаң. Бәрлық несі өзіміздің қараймыз, өзіміз бағамыз, өзіміз не аламыз бәрі жақсылық. Талқанданған техника арасында пулеметші болды, елім жерім деп жеңісті қолдан бермеді. Қу соғысқа аттанарда ата-анасының аманатын арқалап кетті. Отанына аман оралса, екеуінен де көз жасып қалыпты. Шараға байланысты мынау оқушыларымыз патриоттық сезімді өздеріне жақсы қабылдап, мынау елімізде бұдан былай енді соғыс болмасын деп бейбітшілік сақталады әнменен. Тірісіндер құрбандар әнін орындап келіп жатыр. Және де әрқашан күн сөнбесін әнменен. Осында патриоттық сезімде әндерді көп орындап тез жаттап алады. Ардагер Жаңабай атаға келдік сыныптастарымызбен. Бұл атаға былтырда келген болатынбыз. Ұлы Отан соғысы ардагерлері биыл екі адам қайтыс болды. Бұл аталарымызды құрметтеп, мадақтап жүруіміз керек. Бұл туралы бізде Ғанимұратбаев мектебінде ұстаздарымыз айтып отырады. Топ мүшелері мерекеге орай сыйлықтарын ала барыпты, өздері дайындаған концерттік бағдарламалардан шашу шашты, бұдан бөлек ардагердің шаңырағына қолғабыс жасады. Ахмарал Ғаниқызы, Нұрболат Туашев, Тұран Түркістан.